Assalamu alaikum. Астана қаласының жасыл белдеуі Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 1997 жылдан бастап жүзеге асырып келе жатқан Астана қаласының іші мен оның маңындағы аймақтарды абаттандыру жобасы. Біз бүгінгі хабарымызда сіздерді Астана орманында осы уақытқа дейін жүзеге асқан жұмыстар мен жобаның жоспары жөнінде таныстыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Іргесін көтеріп еңсесін енді тіктеп келе жатқан Астанада 2005 жылдың 24 наурызында жас ағаштарды күтіп баптап, одан әрі көбейту мақсатында Астана орманы мекемесі құрылды. Астана қаласы маңындағы жасыл белдеуді құру жұмыстарын екі кезеңге бөліп қарастыруға болады. Ол бірінші кезең 1998-2004 жыл аралығында болған. Ол кезде ешкім бұл Астана қаласының маңына ағаштардың жерсініп кетуіне толық болжа білмегендіктен орман отырғызылу, орман жолақтары отырғызылу арқылы жүзеге асқан болатын. 2009 жылы елбасымыз орманға кезекті келген уақытында ол орман жолақтарын жалпы орманға айналдыру туралы мәселе көтерген болатын. Және тапсырма берді. Жасыл желекке оранған аймақ қаланың шаңы мен желіне тосқауыл болады. Сондай-ақ ағашты бұталы өсімдіктер жауын шашын мөлшерін реттейді. Атмосфераны оттегімен байытып, таза ауаның резервуарын қалыптастырады. Топырақ жамылғысын жел және су эрозияларынан, ал су көздерін құрғақтықтан және ластанудан қорғайды. Қаланың 1 гектарлық жас көшеттері күніне 200 кг оттегі шығарады. Ағаштар өсу мерзімі кезінде ауаның шаңдануын 42%-ға, ал жапырақсыз кезеңде 37%-ға азайтады. Биылғы 17-ші жылға дейін 2,127,000 топ ағаш осы орман жолақтарының арасына отырғызылды. Биылдың өзінде 281,000 топ ағаш отырғыздық. Және келешекте әлі 3 кезеңі жүзеге асырады деген ойдамыз. Құрметті ағайын, байқағандарыңыздай, жасыл белдеу қазір нағыз орманға айналған. Бұрын ештең өспеген тақыр жерде қазір қырғауылдар ұшып, қояндар, қарсақ, түлкі жортып жүр. Және бұл жерге жауапты кәсіби мамандар осы жердің флорасы мен фаунасының қауіпсіздігіне жіті мән береді. Мекеме мамандары жасыл белдеудің биотүрлілігін көбейту мақсатында параллель жұмыстар жүргізіп жатыр. Бұл үшін Астана қаласының жасыл белдеуінде қырғауыл өсіру және жер сіндіру бойынша геологиялық негіздеме жасалған. Бірінші жасап жатқан жұмысы ол жануарлар әлемін көбейту. 2010 жылдан бастап біз осы Астана қаласының жасанды орманының жануарлар әлемін көбейту үшін қырғауыл өсіруді қолға алып отырмыз. 6 жыл ішінде 8083 қырғауыл өсірдік. Оның 7783-ін орман ішіне жібердік. Астана маңындағы жасыл аймақ экотуризм мен спорттық демалысты дамытуға игі ықпал етіп келе жатыр. Біз дәл қазір орманның қақ ортасымен салынған веложолмен келе жатырмыз. Бұның ұзындығы 23 км құрайды, құрметті ағайын. 2011 жылы бұның ұзындығы 4 км құраса, 2016 жылы қазан айында толық қолданысқа беріліп, қосымша 19 км салынған екен. Жасыл белдеуді орман шаруашылығын құру мен жүргізудің негізгі мақсаты орманның сауықтыру, қорғау қасиетін сақтау мен жақсарту. Антропогенді әрекеттердің түрлі формаларында өнімділігі мен тұрақтылығын жоғарылату. Орман экожүйесінің тепе-теңдігін сақтау мен жалпы халықтың демалуы үшін қолайлы жағдайлар құру. Астана қаласының веложолы 2016 жылы салынып, қазан айында толықтай қолданысқа берілді. Веложол Қарқаралы және Қорғалжын тас жолдарын біріктіріп жатыр. Веложолдың жалпы аумағы 23 шақырымды құрайды. Веложол аумағында қала тұрғындарының демалысы үшін күркелер, жаңа беседкалар орналастырылған. Веложолды қолданысқа бергелі жазғы және қысқы спорт түрлерінен спорт басқармасымен келісе отырып жарыстар өткізудеміз. Ағымдағы жылдарда веложолдың даму мақсатында түрлі өзгерістер енгізудеміз. Қала тұрғындарының сүйікті
демалыс орындарын айналдыру үшін балалар алаңын, теннис және футбол алаңын орнатуды жоспарлаудамыз. Арайлы Астананың бүгінгі хабарында ең үздік павильондарының көш басында тұрған Ұлыбритания және Жапония павильондарын таныстыратын боламыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Жапония павильонына қош келдіңіз. Рахмет. Экспо алаңындағы Жапония павильоны Smart Mix with Technology тақырыбында күншығыс елінің жоғары технологиялық әл-ауқатын және жаһандық мәселелерді шешуге қабілеттілігін әлем назарына ұсынып отыр. Smart Mix with Technology энергияны технологиялардың көмегімен табиғи жолмен алуға болатынын білдіреді. Павильон 3 бөліктен тұрады. Бірінші бөлікте дәстүрлі энергия көздерінің қолданылуымен қатар жел энергиясы, күн және су энергиясы сияқты жаңғыртпалы қуат көздерінің өндірілуі және энергияны кәсіби қолдану тәсілдері таныстырылады. Сонымен қатар Жапонияның энергетика саласындағы жинақталған тәжірибесі тілге тиек болады. Дәстүрлі табиғи және болашақ энергиясы бұл Жапония энергетикасының негізгі салалары. Күншығыс елінің энергия өндірудегі ерекшеліктері мемлекеттің экспо-дағы ұлттық павильонында баян етіледі. Бірде бір пайдалық қазбасы жоқ мемлекет әр киловатты үнеммен пайдалануға дағдыланған. 1960 жылдары жанармай бағасының көтерілуі Жапон экономикасына үлкен әсер етті. Бұған қоса жанармайдың көп мөлшерде қолданылуы ауаның ластануына әкеліп соққандықтан Жапон үкіметі бұдан былайғы даму бағытында жанармайға арқа сүйемейтін, қоршаған ортаны ластамайтын энергия көзіне сүйенуді мақсат тұтып, көптеген құлшыныстар жасап келеді. Жапония павильонына келген балалар көмір қышқыл газын виртуалды түрде сейілтіп, ауаны тазарталады. Барлығы мынадай интерактивті ойын түрінде ұйымдастырылады. Енді бұл жерде тек қана біз көмір қышқыл газын жоймаймыз, керісінше өңдеуге жіберіп, сол арқылы ол энергияны көлік жүргізуге түрлі техникалық құрылғыларға пайдаланатын боламыз. Энергетика саласындағы бірнеше энергия көзін біріктіріп қолдану тәсілі өзге елдерінде тәжірибесінде бар. Алайда Жапон халқы артық шығынсыз қажетті энергияны ынсаппен тұтынып, ысырап қылмау қағидасын ту еткен. Біздің ойымызша бүгінге дейінгі технология жетістіктерімен қолда бар дәстүрлі энергия көздеріне ғана арқа сүйеу адамзат қажеттілігін толық қамтамасыз ете алмайды. Сол себепті біз технологияның жаңа салаларына құлаш сермей отырып, осы жолғы экспо көрмесіне Smart Mix with Technology деген тақырыппен келіп отырмыз. Сонымен қатар бұл жерде энергияның өндірілу тәсілі ғана емес, қолданылу жолы да сөз етілген. Бұған бір мысал ретінде киім тігуге арналған жоғары технологиямен жасалған маталарды айта аламыз. Яғни суық кезде жылуды жоғалтпайтын, ыстық кезде ауа алмасып тұратын ерекшелігі бар материалды қолдану арқылы энергияны қолдануды үнемдеудің бір жолы болып табылады. Павильонымыздың негізгі ерекшелігі павильонда түрлі энергия көздерінің өндірілу тәсілін таныстырып қана қоймай, сол саладағы тәжірибеміз бен көзқарасымызды білдіріп отырамыз. Павильонның 3-ші бөлімінің өзі 3 контенттен тұрады. Біріншісінде энергияны отбасында пайдаланудың әдіс-тәсілі көрсетілген. Екінші контентте өзіңізді энергия ретінде сезініп, сутегі энергиясының өндірілу процесінің виртуалды кескінін тамашалай аласыз. 3-ші контентте көмір қышқыл газын оттегіге айналдыру мәселесі айтылса, 4-ші контентте Жапонияның 2025 жылға экспоға үміткерлігі жайлы сөз етілген. Мен Жапон павильонына кіріп көрдім, не экспоға келгеннен кейін. Онда маған алғашқы қасылай айтсам екен, энергия бойынша фильмдер өте ұнады. Онда барлығы қалай басынан бастап жасалынып отырғанын көрсетіп өтті. Сосын өздеріндегі мына оларда айтамыз ғой, техникалары өте дамыған деп. Робототехникалары дамыған, сол техникаларына тоқталып өтті және басында олар өздерінің смартфондарын әрине көрсетіп кетті. Міне сол павильондардың бәрін аралап келе жатырмыз біртіндеп. Жапон павильоны маған ұнады. Балаларды ойнататын ойындары бар екен, одан кейін балалардың да көңілдері ауланып отырды. Павильон жақсы, ұнады. Жаңағы білмейді, вазамын ойлаймын, энергия ме, соларды дамытып, нетіп, ертеден істеп келе жатқан нелер ғой, мемлекет. Сол ұнады, көріп, жетістіктерін, нелерін көріп, жаңа көріп шықтық. Жақсы. Жапондықтар қоршаған ортаны ластамау, табиғи ресурстарды үнемді пайдалану сынды мәселелерге баса назар аударған. Бүгінгі таңда бұл ел түрлі микроорганизмдерді өндіріп, шыққан энергияны
түрлі техникалық құрылғылардың жүріп тұруына пайдаланады. Мәселен, бұл ел сутекті жанармай арқылы жүретін автокөлік ойлап тапқан алғашқы ел. Сутегімен жүретін көліктердің зерттеу жұмыстары жалғасу үстінде. Негізі бұдан 3-4 жыл бұрын Жапонияда сутегімен жүретін көліктер сатылымға шығарыла бастаған. Ел ішінде қолданысқа да түсіп үлгерген. Дегенмен де бензинмен және электр энергиясымен жүретін машиналардың саны басым. Сол себепті кең көлемді қолданыста деп айта алмаймын. Бірақ бұл технологияның қоршаған ортаны қорғауда маңызы зор болғандықтан бұл саладағы зерттеу жұмыстары да жалғасын таба береді деп ойлаймын. Жапония павильонының үш залын толықтай аралап шығуға мөлшермен 20-30 минуттай уақытыңыз кетеді. Көруге әбден тұрарлық павильон деп айтар едік. Сізге деген іспереміз. Өзінің инновациялық мәдениетін таныстыруға келіп отырған Ұлыбритания павильонының тақырыбы жалпы көрменің бағытымен өндес. Энергия ол біз. Осындай ұранмен Ұлыбритания павильоны өзінің Тау-кен және энергия салаларындағы ғылыми тәжірибелік жетістіктерімен таныстыратын болады. Мұнда келушілер көрменің дәл ортасында осындай қараңғы дәлізбен жүреді. Қымбатты көрермен, өздеріңіз байқағандай, мына жерде күннің бейнесі көрсетілген. Бұл жайғана сурет немесе видео емес. Бұл 2013 жылы НАТО агенттігі түсірген күннің шынайы бейнесі, барлық энергия көзінің түптөркіні күнде жатыр дегенді айтқысы келген болу керек. Сондықтан да павильонның басым бөлігі осы күн энергиясы тақырыбына арналған. Ендеше ішке бірге кірейік, бізбен бірге болыңыздар. Британ павильоны көрмедегі ең ірі нысандардың бірі. Оның жалпы аумағы 1100 шаршы метрді алып жатыр. Аумағы 60 метр, 40 мың пикселді мына панорамалық экранда бізді қоршаған табиғи әлем көрсетілген. Назар аударыңыз, бұл жай ғана фотоаппаратқа немесе бейне камераға түсірілген сурет емес. Бұл 8 мың компьютермен 1,5 ай бойы жасалған графика. Егер жақсылап зер салып қарайтын болсаңыз, бұл жерде әр ағаштың жапырағының қозғалғанын байқауға болады. I think ours takes people away in a way from the expo. Ұлыбритания өзі қатысқан экспо көрмелерінің бәріне креативті ойларымен, тың жаңалықтармен келуге тырысады. Биыл да солай. Біздің павильонның негізгі тақырыбы адам мен қоршаған ортаның, энергияның адаммен байланысы туралы болады. Сонымен қатар, бұл жерде британдық технология мен озық инновацияларымызды көрсетуге талпыныс жасады. Павильонның тақырыбы біз энергиямыз. Демек, Ұлыбритания көрмеде озық технологиялар мен жаңартылатын энергия көздерін пайдалану саласындағы инновацияларды таныстырады. Танымал британдық сәулетші Асиф ханның шешімі бойынша павильон қазақтың киіз үйі пішінінде жасалған. Павильонның ішінде осындай қазақтың киіз үйінің сәулетімен жасалған шыны құрылым бар. 200-ге жуық поликарбонатқа қолыңызды тигізсеңіз, дыбыс шығады және жарық жанады. Осыған сәйкес сіздің әрекетіңізге сәйкес мына жақта панорамалық экранда түрлі өзгерістер жүзеге асады. Осылайша авторлар адамның табиғатпен біте қайнасқандығын, адамның табиғаттан ажырамас бөлігі екендігін айтқысы келген болу керек. Павильонның келесі бөлігінде Ұлыбританияның тарихы, бүгіні мен болашағы бейнеленген. Қазіргі күні Ұлыбритания жаппай урбанизация мәселесін шешетін ақылды қала технологиясын дамыту аймағында әлемде көшбасшы. Қазірдің өзінде жанар жағармай бекеттері заманауи үлгідегі технологиямен жабдықталып, энергия үнемдейді. Біздің павильон қандай да бір компанияның ғана өнімін ұсынбайды. Керісінше, барлығы мемлекеттің игілігіндегі жаңалықтар. Әрі біз павильонымызда Қазақстан мен Ұлыбритания арасындағы тығыз қарым-қатынасты көрсетуге барынша тырысып бақтық. Келушілер шыға берісте тағы бір экспозицияға жолығады. Мұнда графин инновациясы таныстырылады. Мына қолындағы шынының ішіндегі материал графен деп аталады. Бұның қалыңдығы адам шашынан 1 миллион есе жіңішке. Соған қарамастан темірден 200 есе берік келеді. Және бұны қуат көзіне жалғайтын болсақ, еш ысымайды. Яғни, өзінің қалыпты жағдайын сақтап тұра береді. Менің қолымның температурасымен салыстырғанда аса бір қатты айырмашылық көріп тұрған жоқпын. Ерекшелігі де осында.
Ағылшындардың болашақта іске қосатын жобаларда баршылық. Ғылым мен техника саласында 78 Нобель сыйлығын иеленген бұл ел жел генераторларын көбейтіп, ғылыми жаңалықтарды өмір салтына енгізуді жоспарлап отыр. Жалпы, павильонға кірген әр адам болашақ энергияны дамытудағы Ұлыбритания мүмкіндігінің зор екендігіне көз жеткізеді. Сіздермен бірге болған Арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.